Саламатсыздар ма? Шынайы халықтың партиясы мен жалған жасанды партияның айырмашылығы қандай болатынын білесіз бе? Оларды қалай айыруға болатынын белсенділердің Алға Қазақстан партиясы мен Санжар Боқаевтың Намыс партиясы мысалында көрсетейік. Санжар 2021-дің күзінде партия емес Намыс атты қозғалыс ұйымдастыратыны туралы жариялаған болатын. Ал 2022 жылдың ақпан айында Боқаев Намыс партиясын құратыны туралы жариялап, жоспарын өзгертті. Алайда ақпан айынан бастап сәуір айына дейін партия жайлы Санжар мәлімдеме жасамады. Алға Қазақстан бастамашыл тобы өзінің партиясын тіркеу ниеті туралы сәуірдің 18-і жариялаған болатын. Жалпы Қазақстанға жарияламас бұрын белсенділер арасында келіссөздер жүргізілді. Белсенділерді сырттай бақылаған билік әрине партия тіркеу ниеті жайлы хабардар болған. Сол әсер еткені ме, әйтеуір Боқаев партия туралы үнсіздігін бұзып, 5 сәуір күні Әділет министрлігіне барып құжаттарды тапсырғаны белгілі болды. Алға Қазақстан партиясының ұйымдастыру комитеті 18 сәуір күні партия құру ниеті туралы жариялап, бірден Әділет министрлігіне барған болатын. Сонымен қатар барлық сәрекеттерін Әділет министрлігінің қызметкерлерімен сөйлесу барысын тікелей эфирде көрсетіп қана қоймай, Азаттық радиосын шақыртып, сұхбат та берген. Байқағаныңызда ұйымдастыру комитетінде бір емес, бірнеше адам бар. Олардың барлығы партияны тіркеу процесіне белсенді қатысуда. Алға Қазақстан Санжар сияқты 2.5 ай күткен жоқ. Партия құру ниетін жариялап, бірден тіркеу процесіне кірісті. Санжардың 5 сәуір күні тапсырған құжаты өтпей қалған болар, 13 сәуір күні партиялар құру заңына сәйкес қажетті 1000 адамнан құралатын бастамашыл тобына мүшелер жинауға кірісті. Құжатты Әділет министрлігіне бастамашыл топтың тізімінсіз қалай қабылдағаны да белгісіз. Сонымен қатар, 5 күні тапсырған болса, қай күні құжаттарды қайтарып жібергені де белгісіз. Алға Қазақстан ұйымдастыру комитеті партия құру ниеті туралы құжаттарын тапсырған кезде, олардың құжаттарын 2 сағат қарастырып, қайтарып жіберген болатын. Алға Қазақстан ұйымдастыру комитеті құжаттарды тапсырмас бұрын бастамашыл топты құру туралы жария етіп, ниет білдірген халықтың құжаттарын Telegram мессенджерінде Алға Кезет бот арқылы қабылдау жүргізген. Оған қоса күнде видеолар түсіріп, пресс-конференциялар өткізіп, халыққа партия тіркеу процесі қалай болатынын әр уақытта түсіндірумен келеді. Неге десеңіз, халық шынайы партияны тіркеу процесі қалай өтетінін біле бермейді. Әділет министрлігіне құжаттарды тапсыру процесін, құжаттарды қайтарып жіберу процесін, министрлік қызметкерлерінен түсіндіруді талап еткен кездерін барлығын тікелей эфирде жүргізген болатын. Яғни, Алға Қазақстан өзінің шынайы екендігін, әрекеттерін ашық жариялауынан байқауға болады. Оған қоса ұйымдастыру комитеті кез келген саяси жағдайларға байланысты өз ойларын білдіріп, күнде видеоға түсіп, халықпен бірге ашық диалог құруда. Бастамашыл топтың ұйымдастыру комитетінде кімдер барлығы да халыққа мәлім. Санжар Боқаев болса не пресс-конференция өткізбеген. Партиялар заңына сәйкес ұйымдастыру комитетінде кім бар екені де мүлдем белгісіз, тек жалғыз өзі ғана. Құжаттарды қалай тапсырғаны да белгісіз. Құжаттарды тапсырған уақытында бір рет болсын тікелей эфирге шығып, мәлімдемеде жасамаған. Осының барлығына қарап қорытындылайтын болсақ, бұл артында шынайы қолдайтын халық жоқ, кезекті биліктің көзбояушы партиясы. Демократияға қол жеткіземіз десек, халық әрекетті бір ғана адамнан күтпей, халықтың өзі саясатқа араласып, белсенді болуы қажет. Халық Санжар сияқты көз бояушы өтірік партиялардың артынан жүре беретін болса, ортақ халық мүддесі үшін бірігіп әсер етпесе, халық демократияға ешқашан қол жеткізбейді. Халық мәселелерін біреу келіп шешіп бергенін күту үрдісі, сол бір адамға табыну үрдісі, халықтың белсенді болмауы, саяси адам болуы, мемлекетіміздің авторитарлы болып қалып, халықты тонауы жалғаса бермек. Бақташыға ерген тобырға ұқсас болмай, ел тағдырын өз қолымызға алып, саясатқа араласып, белсенді болуға шақырамыз. Биліктің қуыршақ партияларына алданбай, шынайы белсенділер бастаған партияны қолдап, Алға Қазақстан оппозициялық партиясын тіркеу үшін өз үлестеріңізді қосыңыздар.